Сәлеметсіздер ме? Мен Әбілқас Сағынов атындағы Қарағанды техникалық университетінің дене тәрбиесі кафедрасының аға оқытушысы Рахимбеков Болат Кулашевичпін. Менің жаппай ашық онлайн курсыма қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы қаракие. Қаракие ұлттық ойыны. Қазақ халқының ұлттық ойындары халқымыздың рухани дүниесінің, салт-дәстүрінің, мәдениетінің маңызды бөліктерінің бірі. Ойындар тек көңіл көтеру құралы емес, сонымен қатар ұрпақ тәрбиесінің, ой-өрісін кеңейтудің, мәдени құндылықтарды сақтаудың бір жолы. Сол ұлттық ойындардың ішінде ерекше орын алатындары қаракие ойыны, яғни дәстүрлі қазақ ойыны, балалар мен жастардың сүйікті ойындарының бірі. Қаракие, қазақ қоғамында әсіресе жазғы демалыс, ауыл ойындары және мерекелік шараларда ойналатын ойын. Бұл ойын қатысушылардың тапқырлығын, ептілігін, жылдам әрекет ету қабілетін, командада жұмыс істеу шеберлігін дамытады. Ойынның тарихи мәні мен тәрбиелік құндылығы өте жоғары болғандықтан, ол ұрпақ санасында ерекше орын алған. Ойынның шығу тарихы. Қаракие ойынның түп тамыры қазақ халқының көшпелі өмір салты мен ауылдағы балалардың бос уақытында ойнайтын дәстүрлеріне байланысты. Этнографтардың деректері бойынша бұл ойын бірнеше ғасыр бұрын пайда болған және көбіне жазғы жайлау, мерекелік күндерде балалар мен жасөспірімдер арасында кең таралған. Қаракие ойыны тек көңіл көтеру ғана емес, ол балалардың тапқырлығын, логикалық ойлау қабілетін, ептілігін дамыту үшін қолданылған. Сонымен қатар, ойын арқылы жастар арасында достық қарым-қатынас қалыптасып, көшпелі дәстүрлер мен ауыл өмірінің элементтері ұрпаққа жеткізілген. Ойынның мазмұны мен жалпы сипаттамасы. Қаракие бұл көбінесе ашық алаңда жазғы уақытта ойнайтын командалық ойын. Оның негізгі принципі ойыншының тапқырлығы мен жылдам әрекет ету қабілеті. Ойынға бірнеше бала қатысады, оларды топтарға бөледі. Ойын барысында балалар әртүрлі тапсырмаларды орындайды, заттарды іздейді, белгіленген мақсатқа жетуге тырысады. Ойынның негізгі ерекшеліктері. Тапқырлық пен стратегияны дамыту. Жылдам әрекет ету қабілетін шыңдау. Қарым-қатынас және командалық жұмыс. Шығармашылық ойлау мен логика. Қоғамдық мәдени құндылықтарды дәріптеу. Қаракие тек ойын ғана емес, балалар мен жастардың әлеуметтік және психологиялық дамуына әсер ететін ұлттық дәстүр. Ойынның негізгі ережелері. Бір ойынға дайындық. Ойын алаңы тегіс және қауіпсіз болуы керек. Қатысушылар топтарға бөлінеді. Ойын барысында қолданылатын заттар, шағын таяқ доп немесе арнайы белгілер дайындалады. 2. Ойынның басталуы. Ойыншылар жеребе арқылы бірінші кезектегі қатысушыларды анықтайды. Ойыншылардың негізгі мақсаты белгіленген тапсырманы тез әрі дұрыс орындау. 3. Ойын барысы. Топ мүшелері тапсырмаларды бөліп, әрқайсысы өз рөлін атқарады. Қаракие ойында балаларға тез шешім қабылдау, есептеу, бақылау және логика қолдану қажет. Ойын кезінде жеңіс немесе ұтылыс тек ойыншыларының шеберлігіне байланысты. 4. Қауіпсіздік және әділдік. Ойын кезінде жарақат алмау үшін қауіпсіздік шаралары сақталады. Барлық ойыншыларға тең мүмкіндік берілуі тиіс. Әр топтағы қатысушылар бір-бірін сыйлауы және әділ ойын көрсетуі қажет. 5. Ойынның аяқталуы. Белгіленген тапсырмалар аяқталған кезде ойын тоқтатылады. Жеңімпаз топ немесе ойыншы марапатталады. Кейде ойыншылар тапсырмаларды қайта орындай отырып, дағдыларын шыңдайды. Ойынның тәрбиелік мәні. 1. Физикалық және интеллектуалды даму. Жылдамдық, ептілік, тепе-теңдік сезімін дамытады. Логикалық ойлау, жоспарлау қабілетін жетілдіреді. 2. Әлеуметтік мәдени тәрбие. Командада жұмыс істеу, бір-біріне қолдау көрсету дағдыларын қалыптастырады. Достық пен сыйластыққа үйретеді. Ұлттық дәстүрлерді құрметтеуге тәрбиелейді. 3. Психологиялық әсер. Сабырлылық, төзімділік береді. Жеке тұлғаның өзін-өзі ұстау қабілетін қалыптастырады.
Ойын арқылы балалар эмоцияларын дұрыс басқаруды үйренеді. Қазіргі замандағы қарақия. Қазіргі таңда қарақия ойыны ауылдағы мерекелерде, мектептегі спорт және мәдени шараларда қайта жанданып келеді. Балалар мен жасөспірімдерге арналған ұлттық ойындар фестивальдерінде жиі өткізіледі. Ойындар командалық және жарыстық түрде ұйымдастырылып, жеңімпаздар марапатталады. Қарақия қазақ халқының ұлттық ойын мәдениетінің бір бөлігі ретінде сақталып, ұрпаққа жеткізіледі. Бақылау сұрақтары. 1. Қарақия ойынның шығу тарихы қандай дәстүрлермен байланысты? 2. Ойынға кімдер қатыса алады? 3. Қарақия ойында негізгі мақсат неде? 4. Ойын алаңын дайындауда қандай талаптар бар? 5. Ойын барысында қандай шеберліктер қажет? 6. Қарақия ойыны балалардың қай қасиеттерін дамытады? 7. Бұл ойын жастардың әлеуметтік қарым-қатынасына қалай әсер етеді? 8. Қазіргі таңда қарақия ойыны қай іс-шараларда өткізіледі? 9. Ойынның тәрбиелік мәні қандай бағыттарда көрінеді? 10. Неліктен қарақия ұлттық ойын ретінде маңызды? Келесі сабақтың тақырыбы жаяу жарыс. Назарларыңызға рахмет.